Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун баалуу жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз Кавгадын жүзү деп аталган радио берүүбүздү. Yıldın 2 декабрында Yeterşi Ауа Улы Толы тестін ортақ россиялық акциясы басталды. Ол сақат адамдардың праваларына ем керексіндеріне ес еттіру үшін ұзғарылды. Декаданың барысында эксклюзивлі айқасу ем Yeterşi Ауады үйгінділан сұраулары бойынша білімлерді тергеу сондай болып ярықландыру амаламалар ем акциялар ұзғарлаяқлар. Акция 10 декабрге дейін барайық. Әдеттінше тест онлайн кепте ұзғарладым. Онда Yeterşi Ауады түзу, сақат адамдармен айқасудың этикасы түзілген әйелден шыға келіп, ярдам етудің жорықлары дегенде бір неше тематикалық блоклар бойынша сұраулар кіреділер. Толы тесттің спикерлері, белгілі өкіметлік әрекетлері, ямағашылық ойдың жетекшілері, маданият, эмсаният елшілері боладылар. Амаламадың официалы сайтында тестті өту үшін білдіру беріледі. Қатынасу үшін интернетке қосылған қайсы компьютермен де қолданмаға болайықлар. Yürgün anamsın.
Qarashı Şirkeş yerinin yaşavşıları ikon tarihlik patriotlıq proyekti qatnasma bolayaqlar. Ol Stalingrad soğısının 80 yılığına bağıslanadım. Rusya Stalingrad soğısının 80 yılığına bağıslanan eskeru köprü deb atalgan ikon tarihlik patriotlıq proyekt yaşavğa endiru üçün kartlerde front hatlarının e mağlumatları yu bildirilgen. Qarashı Şirkeş yerinin yaşavşıları Stalingrad soğısının qatnasuşlarının kartlerini e mağlumatlarını giberip patriotlık proyektke katnaspağa bulayaklar. Böyle yoldaşlar söyletinlanız, Magarbi Seyitov'tun basımızdı yemiz degen yatlağın. Batırımız, halmırzamız zottı, kevdesmen yaup yasyan bergen, abayının ikun kardeşi de ah, belgisizden sol kavgada yoyulgan. 500'den artık yasları ağıldan, ketip ata yurtlarına kaytpağın, basımızdı aldığınızda yemiz, sıntaslarga şeşekeyler salıngan. Desantlarının komandiri edikte, Kızıl Yıldız ordeninin iyesi, yadra tiyep kokregin tesse de düşmanlardan kutkargan ol nazirdi. Otdu seni tandır suğudu, kaygı basıp külkü kuğuldu. Yatıp yatpayman, oylap tappayman, baktı bizde nege ayırdı. Yas yürüğün senin sığıldı, yaşau yolun birden buğuldu. Aldı zamansız, bizden sorausız, aldı baktı yasla yanındı. Сейтеттірдің асрет анаға, сейтеттірдің саулай ауылға. Көз яс кетпейді, естен кетпейді, жүрген шағын қунап яшауға. Yumuldular senin közlerin, kaltıradı metim kogörüp. Bezgek biledi, seni özledim, şalınganday körüp sözlerin. Üş yansağa termülüp kaldı, kara şaşım birden ağardı. Kayda barayım, kaydan tabayım, sevilerge sende yatadı. Ökünüşlük ettim yaşaudan,
ayrılıp kaldım tayavdan. Kıydım ışımdan, senin ışımdan, kargır edim sülü kayadan. Kıydım ışımdan, senin ışımdan, kargır edim sülü kayadan. Kargır edim sülü kayadan. Хатлар не зата акында язгандар. Улуу аталы кавга жылдары бизден узакка кеткен сайын, сол кыйынлы шактын ауырлыгын басынан кешкен карлы яуман күрөшпөгө күч тапкан совет халкынын батырлыгы замандын бийиклигинен тагы да бек яркын боло берет. Совет халкынын жигитлиги акында көплөгөн жырлар, художестволы шығармалар, мемуарлар, документли интықлар, терен мәнелі ілмілік құлықылар язылғанлар. Ама Ұлы Аталы қауғасының ел язбасының басылапқы бұлағы фронттан язылған үш келше хатлар боладылар. Әскершілік тарихшылардың құлықлары мен маршалардың ем генералдардың ескерулері мен белгілі жазушылардың кітаплары мен олар бір сыдырада тұрмаға керекілер. Солдат хатлары даңғыл почтаның мөрлері болған заман сарғайтқан үшкілшілер сосы бағалы документтер қауға ақында дұрыслықты тоқтастырадылар. Совет әскершілердің ем тыл қиыншыларының сезімлерінің, ем ойларының байлығын, ниетлерінің тазалығын ашадылар. Бұл хатлар түрлі адамдардың, өлген батырлардың, ата-аналарының, солдат пішелерінің, оқушыларының ойларын, ем сезімлерін еткереділер. Олар фронтовиклер, тыл қиыншылары ұлы еңуге турадан себеп еткендер. Қауға жылдардағы хатлар көбінше ақ жүректен жазылғандар ем қауғадың мыңлаған суреттерін көз алдыңа келтіреділер. Еңудің қалай табылғанын бізге ашып көрсетеділер. Солдат хатлары өзлік қасиетлі болсалар да, оларда халықтың ішкі дүниесі, қауға ақында дұрыслық, патриотизмнің күші ашық суреттенеді. Қауға хатлары мен таныса келіп, соғыс майданларында егітлерші үлгенлерді, еңу майрағын еңілген рейхстагтың іргелеріне дейін еткермеге себеп еткендерін есте сақламаға керекпіз. Еллар ман солдат хатлары тағы да бек бағалы, ем сезімлі боладылар. Олар онлаған еллар артта халқымыз басынан кешкен қиынлы еллардың шатлары боладылар. Еңу байрамман байланыста сол хатлардың айырмаларман оқушыларымызды таныстырмаға сүйеміз. Ең алдыман 394-ші стрелоклар дивизиясының 810 стрелоклар полкының Марух тау кешуін қошалауда қатнасқан әскершілер көбінің 1942-ші елдің 5-ші сентябрде язған хатыман таныстырайық. Оны 1963-ші елдің август айында Марух тау кешуінде көтерілуінің барысында Черкес қаласының камсамылшылары тапқандар. Хатта бұлай жазылады. Салам елім, біз Марух тау кешуінен жазамыз. Біз бесеу болып қалғанбыз. Махмедов, Андрианов, лейтенант Толкачев, Абрамов ем Рухадзе. Немецлер юқлайдылар. Біз еліміз үшін янымызды бермеге әзіріміз. Фашист нәлеттілеріне өлім. 810-ші стрелоклар полкы 1942-ші елдің 5-ші сентябрі. Көргеніңізінші батыр әскершілері қиынлы әлдерге түскенлерінде де, өздері үшін туыл, а ел үшін ян ауруларын, оның еркенлігі үшін яшауларын қызған аяқыларын білдіреділер. Сондай сезімлер фронттан келген әр хатта да көрінеділер. 1943-ші елда Ноғай халқының егіт ясы Халмырза Сахат Гиреевич Кумуков әйеліне бұлай язған. Бағалы Шамсият, менің кішкене келерім Халид Зоя, салам фронттан, сау екенімді, ден саулығымды сізге білдірер үшін тақиқа тапқамын. Шамшият, нәлет қан ішкішілер мен соғысу үшін қаты соғыслар бардылатаған ерге бәрі атырман. Шамшият, бағаларды сақла, колхозға ярдамылас. Тез арада еңу мен елімізде елғысарымыз. Сізің Халмырза. Бұл хат өлшемі бойынша үйкін туыл, ама әр сөз үректен алынып язылған.
олар яс егіт айелі. Елі үшін яны ауритағанын, фашистлермен күресуде янын қызғанмаяғын, еңу табылыяғына сені өмілдіреддір. Халмұрза батырлерше соғысқан, елі үшін янын қызғанмаған. Ол 1943 yılda Донбас yerinde Сухая Каменка селосының қасында Александр Матросовтай болып, яудың зотының амбразурасын кеудесімен япқан. Сол егітлігі үшін өлгеннен соң ол Совет Союзының батыры деген өрметлі атқа тиесілетілген. Сөйтіп халқымыздың батыриясы өзі еңу күнін көрмесе де оны юқлатқан. Сонман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яхшылықпен қалыңыз.